Армысыздар телекөрермендер, эфирде әлеумет. Быйыл Қазақтың дара болмысты данасы Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы. Абай мұраларын зерделеу, оған ғылыми талдау ғасырдан астам уақыт жалғасып келеді. Алайда Абай айтқан тұлға болмысы мен адами құндылықтарды тәжірибе жүзінде қолдану кемшін түсіп жатқаны байқалады. Студиямызда Ақмола облыстық тарихи өлкетану музейінің аға ғылыми қызметкері археолог Жаслан Үкеев. Хош келдіңіз. Хош келдік. Жаслан Кәрімұлы, Абайдың насихатымен әрекет қылған қайрат көрсетіп, Нұрсұлтаннан Жидебайға дейін 1000 шақырымды велосипедпен еңсерген топтың ісіне көптің көңілі толды. Бұл сапардың мақсаты қандай болды? Осы сапарға тоқталсақ. Бұл сапардың мақсаты биыл өзі Абай атамыздың 175 жылдығы ғой. Міне арнайы осы студияға өзіміздің жаңа жидемізді келіп келдік. Арнайы жазылып тұрғандай Нұрсұлтан Жидебай веломарафон деп жазылып тұр, және де Абай атамыздың 175 жылдығына байланысты суреті де тұр міне. Осы жидемен, осы жиденің өзі айтып тұрғандай, Абай атамыздың 175 жылдығы, және де бұл мақсат, бұл веломарафонның мақсаты Абай атамыздың 175 жылдығын насихаттау, оларға үлес қосу, сонымен қоса салауатты өмір салтына да үлес қосу, Абайдың айтып кеткен өсиеттерін жүрген жерде насихаттап жүру, олардың Абай атамыздың және Шәкәрім аталарымыздың тағылым мол әңгімелерін халық алдында айта жүру және де насихаттап жүру тағылым алу болып саналады. Ең бастысы жаңағы Абай еліне барып, Шәкәрім Абай бабаларымыз жатқан жеріндегі Жидебай жеріне барып тағзым ету болып саналады. Рахмет. Мынау енді көрерменге тарқата кетейік осы сапардың барысын. Бұл сапардың жаңа рухани олжасы қандай болды? Және тағы бір жеке сабасы енді қайратқа салған, бойға денеге салған салмағы қандай болды? Жидебайға жеткенше енді күніге 150-200 шақырым аралығында жол еңсеріп отырдыңыздар. Мұнда шаршап шалдыққан тұстарыңыз болды ма? Жол қалай болды? Қайдан бастадыңыздар? Қанша жерге жүрдіңіздер? Айтып отырсаңыз. Иә, осы Нұрсұлтан Жидебай веломарафоны 2 қыркүйек күні Нұрсұлтан қаласындағы Абай ескерткішінің алдында басталған болатын. Ол жерде бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар, Нұрсұлтан қаласындағы достарымыз бар, таныс тамырларымыз бар, барлығы сол қолдау көрсетіп сол жерден шығарып салған болатын. Бірінші күні тың болғандықтан күніне 150, тіпті қателеспесем 165 шақырымды жүріп тастаппыз. Бірінші күнінен бастап, Нұрсұлтаннан бастап жаңағы Ерементау жеріне келдік. Ерементау жерінде жол бойында көбінде аса қиын болды деп айта алмаймыз, өйткені жол тақтайды болды тамаша. Тек бір жол барысында бір қиындау түсі болғанда, ол Ерементауға қарай бұрылған кезде бір 20 шақырым жел алдыдан болып, сол жерде жаңағыдай біраз қайрат қылуға тура келді. Абай атамыз айтқандай топ болып жұмыс істеуге, желге қарсы жұмыс істеуге, одан кейін Ерементаудан шығып қайтадан үлкен тас жолға түскен кезде ертеңінде сол сәттерде тағы да алдымыздан болып жел. Сол сәттерде кішкене қиындау болды. Осылайша міне жол жөнекей 165 шақырым бірден өткен жоқпыз. Ол кезде әрбір 20-25 шақырым сайын, 30 шақырым сайын бір тоқтап жаңағы суымызды ішіп, жол жөнекей алған азық түлігіміз бар сумкамызға салынған, осыларды жей отырып, демала отырып. Бұл жердегі мақсат бір жарысу емес, бұл велошеру, веломарафон. Абайдың жаңағы жол жөнекей елдің барлығы көретіндей етіп, осы міне Абайдың 175 жылдығы ұлықталып жатыр деген сияқты мақсаттар да болды. Жол жөнекей жаңағы елдің барлығы, адамдардың, жол жүріп жатқан адамдардың барлығының ықыласы өте ерекше болды деп айтсақ болады. Тіпті танымайтын адамдардың өздерінің ішінен өтіп баратып, сигнал беріп, қолдау көрсетіп, өздерінің ризашылықтарын білдіріп жатты. Осындай бір ризашылық жүріп жатқан кезде бізге бір көмек болды деп айтсақ болады. Рахмет. Мынау Абайдың толық адам тұжырымын басшылыққа алып, 1000 шақырымды бұйырса мінекей еңсеріп отырсыз. Абай өсиетін іс жүзінде қолдануға, содан өз болмысын шыңдауға қоғамның ұмтылысы қандай? Абайдың айтқан ойларын бір тәжірибелік жүзінде қолдану қаншалықты тиімді бізге? Абай атамыздың айтып кеткен қара сөздері, өлеңдері толып тұрған негізгі өсиеті қой бізге. Қазаққа бір бағыт бағдар беретін біздің бір әгі қойын дәптеріміз сияқты болу керек деп ойлаймын негізі қара сөздері. Сол кезде біз әгі ұлт ретінде, қазақ ұлт ретінде өзімізге бір жақсы бір жәрдем болады. Өмірде де тұрмыста да болсын, қызметте де болсын тәлім тәрбиесі өте зор. Мысалы Абай атамыз айтады ғой, адамдар дейді, адамның мінезі өзгермейді деген адам болса дейді, онда мен оның жаңағы аузын жұлып алар едім дейді. Мысалы яғни әрқашан адам тәрбиеленеді,
өз-өзін тәрбиелей білу керек, мінезін өзгерте білу керек. Сонымен қоса Абай атамыз айтады, сен біреуді тәрбиелеме дейді, балаларыңды тәрбиелеме дейді, ең бірінші өзіңді тәрбиеле дейді. Сол кезде анау өскелең ұрпақ балаларын саған қарап бой түзейді дейді. Міне осындай тағылым мол идеяларды қазақ халқы қазір де көптеп қолданып жатыр, өмірде де қолданып жатыр, тұрмыста да күнделікті тұрмыста да жұмыста да болсын жүзеге асырып жатыр деп ойлаймын. Өйткені әрбір жерде Абай атамыздың насихаттау жұмыстары көп жүріп жатыр, Абай атамыздың 105 жылдығына орай. Рахмет. Мына Нұрсұлтан Жидебай веломарафоны келер жылы жалғасын табады ма деген саңды сауал туындайды. Жоқ, бұл жерде веломарафонның негізгі идеясын бастаған Астанадағы досымыз ағылшын тілінің маманы Ернат Мейілсұлы болатын, Қашқынов. Сол барлығымыз алдында келіскен кезде, бұл Қазақстан өз кең байтақ жері ғой. Кезінде ата бабаларымыз найзаның ұшымен, білектің ұшымен ұрпағымызға аманат етіп қалдырып кеткен жеріміз. Сондықтан бұл веломарафон барысында Нұрсұлтан Жидебай деп қайтадан тағы да бастамаймыз. Өйткені біздің Қазақстан жерімізде жүріп өткен жолдарды қайтадан қайталап өту мақсат жоқ. Мысалы келесі жылы Қазақстанның тәуелсіздік алғанына 30 жыл, немесе семей ядролық полигонының жабылғанына 30 жыл толғалы отыр. Осындай бір үлкен тағы да бір айтулы даталарға орай, мерекелерге орай өзге бағыттарды қарастыру мақсаты бар. Енді осы ретте айта кету керек, 1000 шақырымға әркім бел болып кірісе кетпейді. Сіздердің осы топта шыққан үш азамат қалай келістіңіздер? Өзге қызығушылық білдірген азаматтар болды ма? Қандай критерийлер болды? Жолға қалай дайындалдыңыздар? Бұл жерде үш азаматтың ішінде Ернат Мейілсұлы және де екіншісі ағамыз, ол жасы 49-дағы Дәулетқали Асауов және мен үшеуміз шықтық. Ең бірінші бұл веломарафонды жариялаған кезде Ернат Мейілсұлы өзінің әлеуметтік парақшаларында Абай атамыздың 105 жылдығына арнап велошеру өткіземін деп жариялады. Сол сәтте көптеген адамдар Ернатқа хабарласқан. Сонымен қоса өзге де спортшылар да болды, сенің веломарафоныңа бізге қатысайықшы деген ниет танытушылар. Бірақ енді бұл веломарафон, велоспорт деген бұл жеке өзі бір, өз алдына жеке бір дара спорт екен. Бұған мен мысалы алдыңғы жылдары Нұрсұлтан қаласының 20 жылдығымен арналған жаңағы 500 шақырымдық веломарафонда мен қыстың күні шаңғы спортымен айналысам, жаңағы физикалық дайындығым бар деп жаңағы веломарафон, бала кезімізде велосипед тептік қой деп жаңағы соған жеңіл қарап шығып кеткен кезім болатын. Бұған сөйтсек, бұл жаңағы велоспорт деген өзі жеке бір спорт, оған аяқтың күші керек екендігін және үлкен төзімділік, үлкен қайрат керек екендігін тағы да бір дәлелдеп, сол 500 шақырымды мен әрең өткен болатынмын есімде. Содан кейін мына велоспортқа деген өзім көзқарасым өзгерді, жеңіл қарамауға деген. Екі ортасынша жаңағы физикалық дайындығыңыз бәлкім өзгерген болар. Иә, өзгерді. Осы екі ортада өзгерді. Енді жұмысқа 2-3 астана болса да велосипедпен барып келіп жүру керек. Велосипедті күнделікті серігету керек. Сондай критерийлер бойынша жаңағы Ернат іріктеді. Оның ішінде жаңағы Дәулетқали ағамызда соңғы 5 жылдың ішінде өзі жаңағы жұмысына барып келеді екен велосипедпен. Сонымен қоса сенбі жексенбі күндері жаңағыдай Нұрсұлтан қаласының маңындағы елді мекендерге 30 шақырымдық, 50 шақырымдық жерлерге барып келеді. Сонымен қоса жаңағы мен де өзіміздің Көкшетауымыздың әсем жерлері бар, жаңағы Зеренді жері бар, Бурабай жері бар. Барып келсең 100 шақырым болады, немесе бір 30 шақырымдық сенбі жексенбі күндері сөйтіп жаңағыдай алыс қашықтықтағы жүріп біраз шыңдап жаңағыдай өзіңді сөйтіп жаңағыдай бір дайын болдым деп айтсақ болады. Бір жағынан енді бұл маған веломарафон қатысуының мәні, қыстың күні шаңғы спортпен айналсам ғой, енді жаз бойы мысалы қар жоқ, шаңғы теппейсің деген сияқты, соның орнын алмастырудың мақсаты да болды бір жағынан. Алмастыру мақсаты да. Тамаша. Сіздің бұл үлгіңіз өңір тұрғындарына, жастар арасында өте үлкен қолдау болды. Мысалы мен өзім де велосипедке мініп жүрмін, осы күнде мысалы күннің жылысында келіп кетіп жүрмін жұмысқа. Енді мынау Абай айтып отырған ыстық қайрат деген түсінік, бұл өзі бір есеппен салауатты өмір салты деп түсінсек болады ма? Дұрыс. Иә, ыстық қайрат дегеніміз ең бірінші салауатты өмір салты және де табандылық. Әрбір адамның қолынан келмейтін, алдына қойған белестерді бағындыра алмайтын күндер болмайды. Яғни адамның мүмкіндігі шексіз деп Абай айтады ғой өзі, тепсе темір үзетін адамдарсыңдар дейді. Сендерде дейді мынау
Құдай сендерге осы әлемді берді дейді. Сендерге байлықты берді дейді. Сендерге берді, бірақ алмайсыңдар дейді. Сонда анау берді деп айтқанда, сендерге 12 мүшелеріңді сауып берді дейді. Яғни біз осы 12 мүшеліміз сау болса да, әгі түрлі жаңандай зиян кестіктерге бой алдырып, жаңа темек тарту, немесе ішімдік ішу деген сияқтыларға өзіміздің жаңа немізді қайратымызды басып тастайды екенбіз. Бұл енді белгілі бір мөлшерде потенциал деген сөз ғой. Құдайдың бергені сендерге рас, бірақ соны қолданбай отырсыңдар деген Абайдың идеясы. Ол потенциал деген сөз, адам бойында потенциал бар деген. Шексіз деген, иә. Міне осы потенциалдарды жаңағы айтып кеткен Абай атамыздың осы 1000 шақырымдық веломарафонды өткен кезде жаңағы потенциалымыз ашылып біздің. Сол сияқты енді біз керемет бір профессионал спортсмендер емеспіз. Қарапайым жаңағы күнделікті жұмысқа барып келген 2-3 остановкаға велосипедпен барып келген адамдармыз. Сондықтан күнделікті адамдар осылай жастар болсын, жалпы Көкшетау қаласының тұрғындары болсын, барлығы жаңағыдай неге велосипедті күнделікті өмірлеріне серік етсе, ол да жаңағыдай өзінің әгі бағынбайтын белестері алда асулардың барлығы жүзеге асады деп ойлаймыз. Бұл да бір Абайдың өсиетін орындау дейді. Абайдың өсиетін орындау, иә. Рахмет. Мынандай сауал қойғым келіп отыр. Веломарафон барысында сіздер бірнеше аялдамаға тоқтадыңыздар, ол жаңа ірі қалалар, Ерейментауға тоқтадыңыздар, Павлодар бар, Екібастұз бар деген сияқты. Оларға да атап өтсеңіз, бұл жерлерде сіздерге кімдер қолдау көрсетті, қалай қарсы алды? 2-ші қыркүйек күні Нұрсұлтан қаласында басталған веломарафонымыз ең бірінші 165 шақырымды еңсеріп Ерейментау қаласында қондық. Ерейментау қаласында Сайлау Жылқыбай ағамыз, ол кісі жаңағыдай осы әлеуметтік желілер арқылы естіп бізге жаңағыдай хабарласып өзінің жаңағы қонақжайлығын танытып бізді арнайы жаңағы кочевник деп аталатын жол бойындағы неге қонақ үйге орналастырып жаңағыдай өзінің ыстық қайрат жылы жүрегін танытып бізге осындай Абай атамыздың өсиеттеріне сай өзінің жаңағыдай сыл сияпатын көрсетті деп айтсақ болады. Ертеңінде тағы да 165-150 шақырымды еңсеріп біз Екібастұз қаласында болдық. Ол Екібастұз қаласында ақын ағамыз Сайлау Байбосын деген ағамыз сол кісілерде хабарласып, ол кісілермен де хабарласып, ол кісі де сол жаңағы барған бетте 165 шақырымды еңсеріп барған кезде жаңағы жол жөнекей шаршап келгенімізді ескеріп гостиницасын дайындап қойып, тіпті бізді жол жөнекей шаршап келеді ғой деп банясына шейін жағып қойып, жаңағыдай кешке қарай жаңағы ас суын беріп осылай міне қарсы алды ыстық қаласын білдіріп. Одан кейін келесі күні біз енді Павлодарға қарай бет алдық. Павлодарға барған кезде Дәулетқали ағамыздың сыныптасы, класстасы Нұрлан деген ағамыз, бизнесмен ағамыз келіп қарсы алды. Сол жерде тағы да бір қонып, Павлодар қаласында қонып, ертеңінде Семейге қарай бағыт алдық. Бірақ Павлодардан шыққан кезде біз біраз бөгелдік, өйткені жол жөнекей жаңағы Дәулетқалидің велосипедінің жаңағы рөлінің пачевниктері шашылды. Енді жол бойы қиындықтар болды ғой. Одан кейін менің жаңағы салмағымның өсіп кетуіне байланысты ма, әлде сумкамның ауыр болғанына байланысты ма, артқы доңғалағымның жаңағы 6-7 шабағы сынған екен. Соны жаңағы Павлодар қаласына жетіп әйтеуір жол бойы былай болды, сынған кезде 7 шабақ қатарынан сынып кетті ғой енді. Сол кезде анау доңғалақ бүйтіп майысып восьмерка болып рамаға тіреледі екен, иә, ойнақтай кетеді. Сол кезде өзімен бірге алып шыққан кілттеріміздің пайдасы зор болды. Сол кілттермен жаңағы шабақтарды реттеп алып жаңағыдай Павлодарға жетіп алдық. Сосын Павлодарда ертеңінде сол бөгелгеніміздің себебі жаңағы шабағымызды айырбастадық, одан доңғалағының жарылған жерлерін қалпына келтіріп жөндеп деп, иә. Сөйтіп Павлодардан кейін жаңағы ең үлкен тоқтаған жеріміз Аққулы деген аудан болды. Аққулы елді мекенінде жергілікті мәдениет басқармасының қызметкерлері барлығы жаңағыдай өздерінің ыстық ықыластарын көрсетіп қарсы алды. Келесі күні Аққулыдан кейін жаңағы Қарабас деген елді мекенге бардық, Шығыс Қазақстан жеріне. Ол жерде де Қарабас аудандық ауылының жаңағы селолық округінің әкімі де халқы да күллі жаңағыдай бір ауылдың баласындай, бір қазақтың баласын етіп бұл дегеніміз жаңағы Абайға деген бізге деген құрмет және де ең бастысы Абай атамызға деген құрметтің белгісі деп ойлаймыз. Солай жаңағыдай өздерінің ыстық ықыластарын көрсетіп қарсы алып отырды. Қарабас ауылынан өткеннен кейін келесі күні біз жаңағы Семейге бастар едік. Семейге келген кезде кешеуілдетіп келдік. Ол жерде жаңағы ішкі саясат
бас ішкі сай қалалық ішкі саясат бөлімінің бастығы Айбек деген жігіт қарсы алып, ол да жаңағы өздерінің жаңағы ыстық ықыластарын білдіріп, жаңағы Қарағайлы деген жердегі үлкен не бар, гостиница бар, сол жерге орналастырып, ертеңінде біз Семей қаласында ресми қарсы алды. Семей қаласында қарсы алған кезде ең бірінші жаңағы Абай арена деген Абай атындағы аренаға бардық. Одан кейін жаңағы Абай қаласындағы Абай не Семей қаласындағы Абай ескерткішіне бардық. Гүлшоқтарын қойып тағзым етіп. Одан кейін Алаш партиясының, Алаш үкіметінің негізін қалаған Әлихан Бөкейхановтың ескерткішіне гүлшоқтарын қойдық. Осылайша Семейдің түрлі орталықтарына осындай бір рухани азық алып, музейлеріне де кірдік. Алаш арыстары деген музейге. Ол жерден жаңағы рухани азық алдық, рухани сапа не алдық, әгі мәлімет алдық, тың деректер алдық. Абайдың сол жаңағы музей үйінде бір кездері Семейге келіп аялдағанын білдік. Мысалы сол кездегі адамдардың өмір сүрген тұрмыс тіршілігін, барлық жаңағы 37-ші жылдары құрбан болып кеткен ұлт зиялыларының жаңағы сол жердегі жаңағы алаш арыстары үйіндегі болғандығын, солардың қол жазбаларын барлығымен танысып көрістік. Сонымен қоса мынау Абай Семей жеріндегі Марат Құрманбаев деген ел ағасы депутат бар екен. Сол кісі жаңағыдай айтады ғой, әгі алыстан 6 жасар бала келген кезде 80-90-дағы ақсақал келіп сәлем береді дегендей, ол кісі жаңағыдай өзінің жаңағы кабинетінде қабылдап, өзінің ризашылықтарын білдіріп, ең бастысы бұл жерде рухани сапармен келгендерің белгілі деп, бізге жаңағыдай өзімізге үшеуімізге де арнайы жаңағы 3 кітаптарын сыйға берді. Оның ішінде маған сыйға берген құнды кітаптардың ішінде шәкәрім тану мәселелері, ал Ернатқа жаңағы алаш не деген Семей ядролық полигонының жабылғанына байланысты шыққан арнайы кітап еңбек, ал Дәулетқалиға атын айналайын абырал деген еңбектерге қатысты сондай бір үлкен сыйлықтарын бізге табыстады. Одан кейін жаңағы Семей қаласында түрлі жаңағыдай зиярат етіп, гүлшоқтарын қойып тағзым еткеннен кейін біз бір күн сонда аялдап, ертеңінде жаңағы Жидебай жеріне қарай, Абай ауданына қарай жол тарттық. Рахмет. Эфирдің соңғы 2 минут қалған екен, мына бір сауалға қысқа ғана жауап қайырсаңыз деймін. Бұл енді әдеттен жырақ, мақсаты бөлек бір шара болды. Себебі бұл азаматтық бастамаға құрылды және оған қолдау көрсеткенде өңірдегі жаңағы руханиятта жүрген ағаларымыз, ел ағалары сондай құлайы қонақ болып бір үйлерге түсіп жаттыңыздар, фейсбуктан, әлеуметтік желіден көріп отырмыз. Енді осы ретте мұндай азаматтық бастамалардың түп қазығы не және оларды әрі қарай жалғастыру кімдерге тіпті не деп айтайық, челлендж деп айтпай ақ қояйық, енді кімдерге осы мақсат мұрат болмақ? Енді бұндай бұл мақсат жеке бастама болғаннан кейін бүкіл Қазақстан халқына да, әрбір азаматқа, салауатты өмір салтымен айналсам деген азаматқа бұл енді челлендж деп айтсақ болады. енді яғни әркім ақ өзінің бір велошеруін анықтап, Абайдың айтқан ыстық қайраты менің бойымнан табылсын десе, мына тұрған мысалы Бурабайға бір 200 шақырым немесе бір жақын жерлерге де барып келуге неге бармасқа? Иә, сол жаңағы Жидебай жеріне барған кезде бізді жаңағы Абай елінің азаматтары, Абай халқы елінің халқы ыстық ықыласпен қарсы алып, Жидебай жерінде шәкәрім және Абай ескерткіштеріне барып тағзым еттік. Көптеген жаңағы тарихи жерлерге бардық. Ең бірінші Күшікбай асуында болдық, одан кейін Еңлік кебек жерінде болдық ескерткішінің маңында. Ералы жазығын өттік, одан кейін барып жол жөнекей неге дейін бардық, Құнанбай қорымына бардық Ақшоқыдағы. Одан кейін Ақшоқыдан кері қарай келіп тас жолына түсіп Жидебайға бардық. Сөйтіп міне сөйтіп санаған кезде 1000 шақырым емес, 1088 шақырым болған екен. Осылайша міне 1088 шақырымда 8 күннің ішінде, таза жолға кеткен күнді санайтын болсақ, 8 күннің ішінде еңсерген екенбіз. Жақсы, тамаша. Сонымен қоса жаңағы Абай аудандық әкімнің орынбасары бізге жаңағыдай өздерінің ыстық ықыластарын беріп көрсетіп, өздерінің алғыс хаттарын беріп, президентіміздің айтып кеткен сөздерін еске келтіріп, бұл Абай атамыздың тойын тойлау, жаңағы ас беріп тамақ ішу емес, осылайша міне сендер үлгі көрсеттіңдер, үгіт насихат жасауға,
Абай атамыздың жаңағы тойлауын тойлатуына үлес қостыңдар деп өздерінің жаңағы ризашылықтарын білдіріп, бізге әр қайсымызға бір-бірден алғыс хатымен қоса Абай атамызға қатысты жаңағы Абай жол романының кітаптарын бізге табыс етті. Осылардың барлығы бізге рухани сапар болып, құнды не болып саналды? Сыйлық болып саналды деп айтсақ болады. Жасұлан Кәрімұлы, рухани олжаларыңыз құтты болсын. Өздеріңіздей бастамашыл азаматтарымыз көп болсын дейміз. Әлбетте өзіңізге және Дәулетқали Асауов мырзаға, Ернат Мелісұлына алғыс білдіреміз. Мұндай бастама көрсетіп, үлкен азаматтық танытқандарыңыз үшін. Өкінішке орай біздің енді берілген уақытымыз осымен тамам екен. Құрметті телекөрермендер, келесі кездескенше әлеуметтің әлеует арта берсін. Аман сау болыңыздар.